Молодец. Elinize sağlık. Orada sağlık. Keremet sağlıklarınız için sıra bölümlerine kadar aşkım. Akakolarımız kezdi diskati kontrolü bölümüne geçer. Elinize sağlık. Başımız ornumuza oturup olayım. Endi hurmatli ағайын бағадан бері керемет қылып әңгесіне кіріп билеп жатырмыз ғой. Енді ортада керемет жеңіл би болсын ағайын. Сіздердің құрметтеріңізге әр шаңыраққа той тілейтін Айнұр Шоу ортаға шақырамыз. Айнұр қыздарыңыз және Мағжан балдарыңызды ортаға шақырайық. Барша ағайын тума туыстарға керемет әнмен қарсы алайық. Armanım ne olur
Vaz bilib atqanda qarab, kime жүреді бәдік деп. Kengizler жайғасып алайық, орналасып алайық. Енді төрде тұрған керемет сый-сапаттарды табыстаймыз ағайын. Енді маған ортаға Абайдың достары бар ма? Бар ғой достарың, Абайдың достарынан бір жұп шығарып берші маған. Бір жұп. Ғани мен келіншегі Жанат. Ғани мен Жанат ортаға шақырайық. Абайдың достары ма? Бір қолда көрсетіп қояқ та Абайдың достары. Панабектің достарынан кім бар? Бір жұп келсін ортаға. Панабек қайда? Рахмет. Жәлем. Қазір. Кім бар? Жаслан мен Перизатты ортаға шақырайық, келіңіздер. Енді маған ортағана жиендердің арасынан бір қыз келсін, жиен бөлелердің арасынан. Кім бар? Жиен бөлелердің арасынан бір қыз келсін. Бұна Астана, Ақтөбе қаласынан келген әкемді шақырайшы ортаға келіңіз. Ақтөбе! Айға шу жиен бөлелердің айға! Төртеуінде ұлғатыр болды. Тағы, маған, әбеке, Абай ағама деді, кеш Абай ағам. Құрдастардың арасында болады бір шустрый бала ше. Давай 20 мыңнан жинап, 2 мың теңге тығып кім бар? Кім? Тойды көтереді, кім бар? Бердібай көрген, қайда? Кеш көрген. Бәке, ассалаумағалейкум. Бірақ кісі 20 мың береді жақты тұрды арасы. Так, енді тағы бір жұп болса, кім бар? Кім? Жолдас балар бар? Жолдас балар бәрі қыз қоды ғой. Тағы бір жұп бар ғой қазақтарда. Апаларымыздан бір 65-тен болсын, 64-ден болсын, бұл жерде ешкімде белетпей маған. Кім бар? Ағап келеді ғой. Жұптарда. Кеш бар. Ұжымдастар ма? Ұжымдастар, келіңіздер. Кел. Көкен белегі себеп тұр, бірақ жеңген бірәсе тұр ау деймін. Ал, енді бұл жерде көкен қайда? Көкен қайда? Көкен баққа келіңіз. Көкен сіздің бүгінгі қуанышыңызға эстрада жұлдыздарын шақырдым. Мықты эстрада жұлдыздарын шақырдым көкен. Сіздің қуанышыңызды көтеретін жұлдыздар кісілердің барлығы. Бұл жерде ән айтасыздар. Қандай бақытты отбасы екендігіңізді көрсетесіздер. Жұппен шайықта сол жұппен. Күйеуі қайда? Қайда ағам келіншегі қайда? Келші. Келіңіз апам. Көршілер ма? Атқалсаңдашы көршілер. Есімі кім келіншегіңіздің? Жанат, қайдақшы бәріміз. Жанат апа, пожалуйста, өтініш. Айтты болса, күйіңізді. Сіздейші, жұп бар ма тағы бір жұп, әдемі? Кім бар? Бір жұп болса болды. Достарына шара берейікші, кім бар? Жаслан бе арай дейді. Кім бұл? Келіңіздер. Есіміңіз? Жаслан. Арай. Ғани. Жанат. Мен жұлдым қайда? Сізге жұп жоқ апа, өзіңіз ерекше бұл шасқа. Есіміңіз? Перизат. Жаслан. Бердібай көкем.
Енді көке. Ей, жан, баратын жер баянда болсын. Хоп, деп жүріңіз. Ашылдастар, хоп, деп жүріңіз. Хоп! Молодец. Негізі дұрыс қой. Арап тұр. Ияда құрсын, саған көке. Молодец. Арап тұр ешкі адам аяқтар шермейді дейді ғой сен. Енді бетей көке, бірақ сіздің қуанышыңызға жұмыстар келіп жатыр ғой. Ішіне өзіңіз таңдайсыз бірінші орынға кім лайықты екен? Кесті ба? Кім? Гүлнардың. Көкем астамай болып кетті ғой баяғы. Қайта қарап отырыңыз, өзіңіз таңдап аласыз ішінен. Ең бірінші шарт сіздер шақырайық ортаға. Келіңіздер. Мына сізге қандай бақытты отбасы екендеріңізді мына халыққа көрсетесіздер. Келістік па? Екеуіңіз қолдарыңызды ұстап алыңыздар. Мына жақта өлең қосып фонограмма ғой. Әдемі күшті болып ортада бақытты ең әдемі отбасы екендеріңді көрсетесіздер. Қол соғайық, қошеметтейміз. Көкей сіз қыдырайлы боласың. Сен қарақат боласың. Келістік па? Ал кетіп қол соғайық, қошемет! Қолдарыңызды ұстап алыңдар. Кеттік ортаға. Молодец, міне осылай. Ең бақытты отбасы, ең көңілді отбасы, Абай ағамның достары ма? Қол соғайық. Келіңіздер. Ашке жегін аузында жарайын. Ортаға қарай келіңіздер. Мына кісі тоқтар боласың. Сен бейбіт боласың. Кестік па? Ең әдемі отбасы ағайын. Қол соғайық, қошеметтейміз. Тоқтар мен бейбіт. Қол ұстасып алды, ортаға аяқ-аяқ бармайды. Айғай-шу! Anjingga tursa, yurishni xabarlaymiz. Bo'lik shaxs. Yo'q, aqldan chiqadi u kishi. Bu kishi ag'ay. Vнимание o'rtaga olsin. Buna Qozog'istonning estrada yulduzi bor.
бүткіл Қазақстанды мойындатқан түрі де кетті бай қарап тұрса. Кімге ұқсайды? Қайрат Нұртас ағайын. Рахмет. Бай, ортаға шық. Қайрат Нұртасқа қошемет. Кеттік аға. Қарабектің достары. Молодец! Қошемет! Рахмет! Қайрат тұрасыға 15 күнде шыққан әңген кезі ғана. Ооо, міне, келіңіз сәде. Ұстамалыңыз, жүргіз. Мына, жиендер мен бөлелер бір патешкі берсе, нағашылар патешкі берсе. Бұл кісі, рахмет, Қазақстан Республикасындағы ең мықты әнші. Кім? Отында жастары бар ғой мұсың? Қазақстан бойынша ең подписчигі көп әнші Ерке Есмахан. Рахмет. Анда барам жоқ. Мында барам жоқ. Ерке танысыға ба. Жас балам басынан көріп тибаға қарасы оңда. Қол соқпай қошеметтейміз Ерке Есмахан. Айғай шу жеңдер. Охрана! О, көкем ряхта стол. Көкем ряхта алыпсың, аяқ өтірсің. Қай өтірсің? Көкем бар, келіңіз. Бүткілі бөлі базардың аяқтамасынан артына достық әлі. Келіңіз. Кім бар? Достарына кім бар? Алматыға барып ше, өнер көрсеткен жігіт. О, міне. Неден кет, Қытайдан кет. Шинал, ха, шинал, шинал.
Келсеңші көке. Рахмет. Көке, бұл жерде андай керек емес. Ұялатын осындай ештеңе керек емес. Бізге спонсор боласың ба? 50 мың. 10 мың теңге берші брат. 5 мың. Каспий мен точно ма? Каспий бар ғой батырда. Арест емес қой. Кім бар шығатын? Соңғы. Ұжымдастырған шығатын бар ма? Кім бар? Ай, жігіт керек, жігіт. Кеш! Рахмет. Көке тұрасың ба? Кеш. Кеш көкем қайда жаңа? Ұжымдастар. Ұжымдастар пайда жіберіп қояды осындай кезде. Рахмет. Бір штук темекі бар ма? Темекі бар ма бір штук? Бәрі ғой мен темекі пайдаланып беремін. Бұл әнді баршасы біледі ағайын. Аузына салып көке. Шырпа? Жинап қайналып шығамыз әйтеуір. Енді бүйтейік. Өтірік қой. Енді бұл кісі кезінде бұл әнді бәрі естіді деп ойлаймын. Ана көкелеріміз біледі ғой трактордың үстінде отырған. Кеттік, музыка сөйледі. Мен сені жақсы көріп білесің ғой. Мен саған сөйлеймін, сен маған тиесің бе? Мен саған демеймін. Сен тракторист. Кет ұжымдаса! Кет ал, бірге сап. Бірақ сіздерді еш көрмейді негізі. Рахмет келіңіз көке. Әже, тұра қойыңыздар. Ойба, өшіп қалдым апа. Ал, 10 мың теңге ақшалай сыйлыққа кім лайықты? Соны тексереміз. Кім? Бірінші орынға кім лайықты апа? Рахмет. Енді бетейік ағайын. Бірінші орынды сіздердің шапалақтарымызға анықтаймыз. Ең бірінші шыққан Қарақат пен Қыдырәліге қол соғайық. Қойшыды! Екінші шыққан Тоқтар мен Бейбіт. Үшінші Қайрат Нұртас пен Ришат. Төртінші Ерке Есмахан. Аяқтаған тракторист. Ұлу аға. Рахмет. Ана стаканға сен берді, ана қарай өресің. Ал, енді бұл жерде ең мықты
Осыларды өнер көрсеткен қыздар қауымына бір қосып қояйықшы. Так, бейдейік. Бұл жердегі Қайрат Нұртастың келіншегіне. Сосын. Мынау. Қарақатқа. Мынау. Еркен Есмақанға. Мынау. Сізге. Қол соғайық, қошеметтейік ағайын. Бүгінгі эстрада жұлдыздары көкеме. Ана өші ұрасың көкеме. Атыс кетіп қалмасын. Ола ма? Мен отырақтайын. Қол соғайық, өнер басар. Көке ана 50 грамм асып кетпеу керек. Енді ортамызда керемет активтер болсын. Мына ұжым деген халық бар ғой, ұжымы бірдің, қызығы бір деген. Міне бүгінгі ортамыздағы ұжымдастар қауымын ортаға шақырайық. Екінші отбасы десек те қателеспейміз бұл кісілерді. Бұл ұжымның шайы да тәтті болады, бәрі де тәтті болады. Ал барша ұжымдастар темір жол ұжымын ортаға шақырайық. Той қош құтты болсын ұжымдастар. Енді бүгінгі той иесін сыйлаған қонақтар бүгінгі тойымыздың соңына дейін отырады. Кімде-кім бір пакет ұстап шығып жатқан қонақтар болса, ескі алдында мобил болып тұр, суретке түсіріп алып, LED экранға шығарады. TikTokта хит боласыңдар. Бір пакет ұстап айту жоғынан, ал ұжымдастар той құтты болсын. Ұжымда кірген той болсын, қуаныш болсын, айлықтарыңыз өссін. Бастық сөйлейді, бұқалдыр төлейді, қалғаны берейді. Солмай bütün şahım. Ya siz yola bir aksamadada bir silah falan bir var dedi. Bunlar yüzünden ya. Arkadaşlar bugün doğumluk olsun. Na dinletinin ziynetini gör. Bizim kadarımızda bostan kutlu olsun. Ya bilgisayara çıkan benim uzanlarda köp. Nerede müzbiri de o nesin? Енді осы bilgisayara шығып билетін зейетін көргеннен кейін мынау қыздарының қызығын көріп, тек қана демалып, осылай бізбен қауышып, күн ойлап жүре беріп, тек қана аманшылық болсын, тек қана тойда, қуанышта, аманшылықта қауышып, өмірстен үлкен ақсақалдарға білгілер. Қанжанбек, көптен күткен ұлы той ғой. Бастық шағымнан бастап 40 жылдан астам зейнетін көрдім. Енді зейнетіне шығып атсың. Ұйқысыз күндер өтті талай. Өмірдің 40 жылдық соңғы 20 жыл ұйқысыз өтсін. Сенен де жүргесін еңгер ғой, менің көрінген тұрады. Ал енді сонымен аман есен мына бүгінге де жеттім. Бірайдай болып болған шығар енді, туған күнің өтіп кеткенде. Туған күнің жыл сайын мысалы, 100 жыл бойы тойлансын дейміз, осы күнгі тағын арманына жете бер. Өмір шексіз көк теңіз дейді ғой, тоқтамастан кеше бер. Әлдеге енді Алланың берген жасын жасап, мына бала-шағаның қасында кемпірігімен, келіншегімен соны қызықтап, жүрегіме тілектеспіз, біздің қатарымызға қосылғанға тілектеспіз. Баласынбек айтты ғой енді. Сен тек аузын ләппәйін күтіп тұр, түрге жіберейін деп тұр. Зейнеттерге. Қалғандары да осы Қанжанбек болсын ғой, зейнет жасына жете беріңдер, ауызсыздықтері мол болсын, тойларын той боласын. Жасына жас болсын. Бақытты бол, осындай қуаныш болсын, той болсын, тойда болсын, жасына жас болсын.
отбасына аман болып бақытты бол. Ең ниетті. Той болсын. Ассалаумағалейкум, қойшы қауым. Шағын тесік бола ма? Кәкен, Өлеке, мынау жасалған тойларды құтты болсын. Кәкеннің де әріміз 20 жылда жұмыс істестік. Әрімізде бір салада жүріп, Кәкеннің үйренгеніміз көппіз. Біз Кәкен келген кезде жас бала едік. Қазірде өсіп өліп, Кәкеннің арқасында бәрімізде бір үйдің азаматымыз. Не дейміз, Кәке, мынау жасалған тойды құтты болсын. Тойын тойға ласа берсін. Зейнетке деп жатыр. Зейнеткеріміз бізге үйреткен учительсіз. Әлі бізге мұғалімсіз. Бізге үйлерді, өледі бізге көп. Денсаулығың болсын, көрінген бала-шағамызды көре беріңіз. Біздің өзіміздің әкелген бір қызылдастарының сый-сияпаты бар. Ал мына зейнетке шыққан құтты болсын. Той қаласын, балаларың аман болып, мына Гүлдар екеуің балаларың қызығына тоймай, осындай дастархан кеңінен тойға жайыла берсін. Бақытты болыңдар. Айтсәуде, кішкентай сөз жазсын ол. Құрметті Төбелес Сандарбек Мақұлұлы, еңбегіңіз еленіп, құрметті демалысқа шыққан қуанышты күніңіз құтты болсын. Еткен еңбегіңіз бен төккен теріңіз аз емес. Ендігі сол еңбектің зейнетін көріп, ауырмай сырқамай, немере шөберенің ортасында ардақты ата деген атты иеленіп жүре беріңіз. Құрметті демалысыңыз 100 жасқа дейін ұлассын. Зейнет жасқа жетіп кепсіз зымырап, бірақ дему әлі жастай шымырап. Еңбегіңіз зейнет болсын, ендігі күндеріңіз мұң салмасын қырындап. Қалай күндер төккен термен өткен күн, қуаныштың нәрі күткен сепкен күн. Қалай жылдары тағылыма тоғысып, еңбектен соң зейнет келіп жеткен күн. Еленді еңбек қуанышты бәріміз, зейнет жаспен толпырады сәніңіз. Жалынды жас, кейпін әлі сақтапсыз, қуанышқа ортақ кіші кәріміз. Игі ниетпен қазалы пайдалану вагон депосы, жүргізуші, цех ұжымы, сізді еңбек демалысқа шыққаныңызға бір-екі сауастықтай кешілер құтты болсын бүгінгі ет жасыңыз Анжелбек апа, Айғамын, Гүлнар апам мен құтты болсын зейнет жасыңыз. Құтты болсын бәрінде. Рахмет көп. Міне ұжымдастар айтқан тілектеріңіздің барлығы қабыл болсын. Сіздер де осында көкем құсап зейнетке шығыңыздар, аман есен той қуаныш тойлаңыз, той қаласы. Келіңіздер ортаға алайық, керемет фото суретке түсіп алайық. Міне ұжымдастар, жаңа айтып өттім ғой, ұжымы бірдің қызығы бір деген. Аллаға шүкір, қызықтарыңыз мәңгі болсын. Ал, қараймыз. Рахмет. Алшақта апа бір бала шығыңызшы. Бала шығыңызшы. Алшақта деп. Үйде суретті бетін қырып жүресің, артына мен барады деп. Қараймыз. 1, 2, 3, 4. Давай, күшті сурет алып көрсіз. Ал, сіздердің құрметтеріңізге керемет ән көкшекілік. Ал, башыңыз берген шығар.
Nasıl şuraya
сәулем Әліміздің аты керемет бимен жалғастырайық. Айнұр Шауби ансамблінің сұлу қыздары мықты жігітін шақырайық ортаға. Айнұр Шауби ансамблі әр шаңыраққа той білейді ағайын. Әрқашан тойларыңызда қызметте. Рахмет. Жа, ортада бейімшілік шарқала қайда? Шақта жасына қала. Шын. Маса. Ете, жамбы. Мама сен де өзі алып бірәсі қылар әтейін. Енді әжені бәрі қызасы қашар мұнда аламын. Қоймады көсін. Мамасына. Ортада бейіп жүрген баланың мамасына, баларыңға қайыр. Қол соғайын, қошымет ескеріңіздер. Енді қымбат екен біліп тұр ғой бұл да. Рахмет ағайын. Енді ортада керемет ақтілек болсын. Құдайға шүкір, әкеміз бен анамыз жай-жағын таспен емес, мынандай керемет достармен қоршаған. Аллаға шүкір, бұл кісілердің қуанышы Құдай қаласа мәңгілік болады. Бұл кісілердің Құдай қаласа немерелерінің қуанышына дәл осылай отырады. Бұл кісілер Құдай қаласа шөбере көреді ағайын. Бір қол соқпай ортаға шақырайық. Әкеміз бен анамыздың достары, класстастары, группаластары, көкемнің, рахмет, көкемнің сұлу жақтары. Көке соғысқа барған жоқсың ғой, барша достар ортаға шақырайық. 61-65-тер келіңіздер.
міне молодец, міне достың тойын дос көтереді деген. Міне қуаныштарыңыз құтты болсын. Ашпай түсіп алды. Bir iki стакан сіздер жібер. Біреу болса. Біреу жүрші. Жайғасайық, құрметті нағашылар, жиендер. Сізге тілек айтқаныңызды бұл кісілерде тыңдады ғой. Жайғасайық. Білеміз, бір-бірлеріңізді сағындыңыздар. Бір-бірлеріңізді қаншама күттіңіздер. Қаншама жылдар бойы көрмеген қонақтарымыз да бар шығар арамызда. Кішкене сабыр сақтайық ағайын. Енді мына құрдастар қауымы қуаныш құтты болсын сіздерге де. Тойларыңыз тойласын. Құдай қаласа, немерелеріңіздің тойында дәл осылай тойды Аллах тағала нәсіп етсін сіздерге. Көке келдіңіздер ме? Ал, 61-лерден 2 адам, 61-лерден 2 адам. 61 емес, 62 орнына қалған Айдарбек болсын. Сөйткен ба? Орнына қалған? 62-де. 62-лер жасасын деп бір қосыға. 65-лер жасасын деп қосыға қоя. 60-лерде қанша екеуміз? Орында қалған оған ар деген. Құдайға шүкір жақсымыз, пенсияға шығамыз. Қанша екеуміз бір үйде тұрдық. Бірге үйдендік. Бір оталған. Алыстан келгендерге өнейік. Розарын байы, қонып не байы. Құрметті тойшы қауым, Қанжар, Гүлнар, тойларыңыз құтты болсын, бақытыңызға жұғысты болсын. Сіздерге де Алла тағала осындай Қанжардың аман есен зейнетке шығуды Алла тағала нәсіп етсін. Қанжар, Гүлнар, сіздерге денсаулық, аманшылық, отбасыларыңызға ауызбіршілік, көрінген балдардың, немерелерінің ортасында аман есен әдемі қартаюды Алла нәсіп етсін. Баршаларыңызға да жұғысыңыз осы тойда, аманшылықта болсын, құтты болсын. Алла тағала бүгін мынау тойдың бұйыртқан күні Қанжар досымыздың 63 жасқа толған, пенсияға шыққан мерекесі деуге де болады. Енді бір сәтті өзі үлкен ата болып деген, ақсақал болып деген сезіммен соның бүгінгі жиынына, қуанышына ортақтасуға келіп отырғанда біз кластастарымыз, осы Қаракереңнен туған, Қаракереңнің қасиетті топырағында өсіп өнген балдарымыз бәріміз. Енді не дейін? Енді Қанжар, енді сен бастап жатсың ғой. Алла тағала белгеннен айырмасын. Сенің артынан да шұғыр енді кете береміз ғой, 1 ай болсын, арасы 2 ай болсын. Алла тағала енді Қанжар туралы көп нәрсе айтуға болады. Шындығына келгенде адал, өтірік сөзі жоқ. Айтатын сөзін айтады, айтпайтын жерін айтпайды. Өзіміз мақтан тұтамыз шындығына келгенде. Осы жаққа келгенде ең бірінші сөзі Қанжарға соғамыз бар. Оның жақсылығы деп ойлаймын, және оның адамгершілігі деп те ойлауға болады. Кластас бізге әйтеуір жақын өте. Осы басылымда соны жалғастырып жүре береміз. Алла тағала Қанжардың бүгінгі алған пенсияңыз құтты болсын, ұзақ өмір болсын, әрі де осындай бір пенсияның көлеміндей өмір сүріп, отбасында аманшылық болсын, өсіп жатқан балдарының бәрі сондай тәрбиелі, өзіне тартқан Алла тағала сол белгіден айырмасын. Осы пенсияға жетпегендерге соларға жетсін деп соларға да осылайда біріне жыл бір енді келе береді ғой. 62-лер кетіп жатыр, 62-лер келеді. Аманшылық болсын. Сізді құрметтейміз, ең бір шығып тұрған енді біздің ақсақалымыз болып тұрсың ғой. Алла осы бергеннен айырмасын, той-тойға жалғаса берсін.
қуанышты болсын. Әсіресе күшке қатты болар дедіңіз. Сол мына жастарға жұмысты болсын бәрі. Қанжар досымыздар осы пенсияға жете берсін, аманшылық болсын, қасында бейбітшілік, қуаныш, табыс болсын, балаларың болсын, азамат болсын, өзіңдей. Бізге жұмыс болсын. Табыстырады. Біздің баламызды сіздерге кішкентайда болсын, жұмысты болсын деп, бізге де жұмысты болсын. Кассаға тапсыр. Ал сендердің атынан ба? Молодец. Bir жылға 1 миллион теңге ақша. 61 алып сендердің атынан. Ал 61. Құрметті тойшы қауым, бүгін мына мұслим мейрамханасында керемет той болып жатыр. Бәрімізден ризамыз. Өзі тойдың басында сөйлегеннен гөрі аяғында сөйлеген дұрыс сияқты. Өйткені мына үлкен ағаларымыздың, құдаларымыздың, нағашы жиендердің, қызметте жүрген қызметтестердің, бір-екі класста бірге оқыған жолдастардың бәрін тілегін тыңдап, қайбір айтылып жатқан жақсы игі айтылған тілектер болса, соның бәрі мақұл көріп, бәріміз бір-бірімізге деген тек-шекемізді біліп жатырмыз. Сондықтан Қанжарбек, құтты болсын бәрі. Біз енді сені естіпке танып деп айта алмаймыз, бірақ еш жиғалы бірге келе жатырмыз. Содан бері доспыз, жолдаспыз. Мына Гүлнар екеуін қосылғалы, сол бір дастарханда, бір тойда кездесіп жүрміз. Қалай үйде болып жүрміз, бұның бәрі осы өзіміздің өмірде қалып баратқан естеліктеріміз. Сондықтан той құтты болсын. Мынау зейнетке шығып жатсың. Темір жолдың темір тәртібінде болған, өзіңде тәртібің ең ұстанымы мықты жігітсің. Соның бәрінде көніп, бүгін енді зейнетке шыққанымды білдірейін деп, халыққа еңбек еткен еңбегімді білдірейін деп, бізге той жасап беріп жатсың. Рахмет. Балдарыңа да рахмет. Біз енді балдарды жақсы білеміз. Біреу менің аттас інім, балам, бір жағынан Абай деген, Танабек бастан. Біздер енді осы тойға шын қуанышпен келіп тұрмыз. Мына жерде кластастарымыздың біразы командировкада білесің, уақытылы істейміз, командировка кетіп істейміз, сол келмей қалып тұр, жігіттер жоқ сияқты болып көріп тұрған шығар, келіншектерін әкеліп, қасымша өзіміз тойлаған болып тұрмыз. Бұларға сені іздейді, ертең енді осы той бітсе де келеді деп ойлаймын артынан. Сондықтан той құтты болсын. Ағайындар, барлықтары сіздерге рахмет. Осы бізге осында қуаныш сыйлап жатқандарыңызға. Мына нағасы жағы, жиен жағы керемет, бүгін қуанышты. Өйткені жездесі барлар да қуанып жатыр. Жездесі жоқ, апасы барлар да қуанып жатыр. Сондықтан барлық қуанышқа біз тілектеспіз. Әрдайым амандықта болайық, тойда келсек. Бүгінгі той өздеріңізге белгілі, мынау біздің Қанжар досымыздың зейнетке шығу тойы. Мен осы тойды жақсы көріп зейнеттім. Бұл сенің өмір бойы жеткізген жұмысыңның абыройы деп білемін. Бұл саған үкіметтің беріп жатқан сыйы. Мынау балдарымыз сенге болмағанда мен күйін таба аласыз бе, таңертең сендерге рахмет айтамын, Құдайға шүкір. Бала тәрбиелеп отыр. Сондықтан мынау өсіп келе жатқан балаларымыз, мынау Абай балама көп рахмет айтамын. Балаларымыз күндіз түнде айдай жарқырап өтсін. Мынау немерелеріміз өсіп келе жатқан шөбере көрейік. Аманшылық тілеймін сіздерге, отбасыларыңа береке бірлік, ауызбіршілік, ең бірінші адамға денсаушылық. Денің сау болсын, Гүлнар екеуің осы балалардың ұзағынан қызығып көре бергенде шын жүрекпен Қалғандарыңыз бар ма? Қосыларыңыз ба? 65 теңге ақшалай сыйлығымыз бар апа. Табыстар қойып бауыр басқаларыңыз айтсын.
Иә, рахмет. Дұрыс қой. Ақшаны негізі әйел адам ұстау керек. Болмаса ел сақтап екі ұстау керек дейсің. Келіңіздер. Міне, достармен, құрдастармен бірге естелік фотосын іліп кетіп алайық. Бірақ көке, мына 60-62 теңге бар, 65 теңге бар, сөйлеп солай. Сөйлеп сол. Ой, жетер іш тоқмаған екен, Ал, жақындап тұрайық. Рахмет. Баяғы андай 9-шы әрі қашта тұрайық та, бірақ апталмай үш болды. Енді осы 61-62-65-тердің құрметіне керемет ән шашуымыз бар, ортаға биге шығайық. Енді құрметті ағайын, бір екі тілегіміз қалды, содан кейін баршамыз жаппай биге шығарып боламыз. Ал, рахмет. Міне, Құдайға шүкір, менің досым деген ән бар. Сол сіздің құрметіңізге орындалады. Менің досым ең әдемі красавчик адам. Бір досым бар, шыңғалаусың мына кезде. Бір досым бар, биге ана кезде. Бір досым бар, көңілдері толып кеткен. Бір досым бар, биге күндерге. Бір досым бар, шаңғалаусың мына кезде. Келіңіздер, жайғасып алайық. Енді құрметті ағайын бір екі тілегіміз бар. Содан кейін баршаны жаппай биге шығартып боламыз. Көп рахмет. Қуаныш той құтты болсын. Тойларыңыз той боласын. Бір әкеміз бен анамыз 100 жасасын дегенде бір болсын оқып қояйық ағайын. Енді керемет ақ тілектер бағармен айтып жатырмын. Құдайға шүкір, Аллаға шүкір деп айтайық. Міне бүгінгі әкеміз бен анамыздың оңтүстік, солтүстік, батыс, шығысынан келіп тұрған мейманды біздің Құдай қосқан көршілеріміз бар ортамызда. Бағана айтып өткендей, алыстағы ағайыннан жақындағы көршің артық деген. Кілем сатса көршіңе сат, бір шетіне өзің отырасың деген. Жақында бір мақал шықты, мазузда шығын келеді, содан кейін көрші келеді деген.
ортаға шақырайық барша Құдай қосқан көршілерді. Жолдарыңыз болсын, апа. Келіңіздер. Құдай қосқан көршілер. Молодец, міне. Көшеңізде керек, әйелде тұратын апа, я? Ал, Құдай қосқан көршілер көшелеріңізде той кетпесін. Әрқашан қуаныш болсын. Сіздерден өтініш, біреуге бір адам сөйлесе бола ма? Я, онда да екінің атында сол сөйлесін. Апа, өзіңіз көшеге мен деді-ау дейме? Тойшы қауымына тойларыңыз құтты болсын. Қанжар Ақұдай, мына зейнетке шыққан жасың құтты болсын, өмір жасың ұзақ болсын. Гүлнар екеуің тең отырып бала-шағалары қызығын көріңдер, той қаласын. Бүгінгі мерейтойларыңыз құтты болсын. Жастарыңызға жас қосыла берсін. Балаларыңызбен мың жасаңыздар. Шөбере сүйіп, соның қызығынан тоймай отыра беріңіздер. Тойларыңыз тойға ұласа берсін. Рахмет. Көршілердің атынан 1 миллион теңге ақша. Қабыл алыңыздар. Рахмет. Рахмет. Мына біз ана чуатына көріп. Құттықтап қояйық. Міне апамның әрқашанда қуанышын ең бірінші бөлшегі осы кісілер ғой, апа. Қуаныштарыңыз құтты болсын. Теңізді жақындап тұрайық. Естелік сөйліктеп жүріп алайық, көршілермен бірге. Құтты болсын. Міне Құдайға шүкір, көршіміздің, апамыздың көршілері өте сыйлы көршілер, өте қадірлі көршілер. Ертең ана қалғанда сұрайды ғой, көршімде қалай болды деп. Сол кезде мынау сүйе өліп қойды. Ал, қараймыз. 1, 2, 3. Рахмет. Келіңіздер, көршілер жайғасып алайық. Қазір құрметтіңіз керемет ән жіберетін боламыз. Енді құрметті ағайындар, жоғарыда оқыған үлкендеріміз шаршатып алмайық ағайын. Мына керемет ақтілекті дарынға жалғастырайық. Жаңа айтып өттік қой. Құдайға шүкір, әкеміз бен анамыз жан-жағын таспен емес, керемет достармен қоршаған деп. Балдары да дәл сондай ағайын. Менің абай ағам, Құдайға шүкір, достары өте сыйлы, қадірлі. Ортамыздағы бүгінгі Панабек ағамды барша достарын ортаға қарай шақырайық. Бүгінгі тойымыздың жастары, Абай ағамның достары, Панабектің достарын ортаға шақырайық. Бұл кісілерді Құдай қаласа, балдарда бір-бірімен дос болады ағайын. Сенің жауың маған дұшпандас болар. Мына біздің достығымыз секілді, баламызда бір-бірімен дос болар. Менің досым, мен әрке жақсаған, менің досым, мен өзіңе мақтаным. Достығымның биік қылған орын, менің досым барлығынан жақсаған. Жүйемен бөлер айқай жүр! Молодец! Не бол? Жоға, басын армай түсіндер шана. Рахмет, ал, Абай ағам достары. Абай ағам қайда? Абай ағам шақырайық, келіңіз, көке. Жеңгемен шақырайық. Панабек қайда? Панабек, кел. Жан-жағында қасың ал. Рахмет. Енді құрметті достар қауымы. Міне, сіздерге де осындай той жұмысты болсын. Құдай қаласа, балдарыңыздар сіздерге дәл осындай той жасап берсін деген ниетпенен Абай ағам достарынан бастайық. Ақша жинаған кім сол сөйлесін. Ассалаумағалейкум, тойшыл қауым. Ал папа, мама, бүгінгі мінекей зейнетке шығу тойларыңыз болып жатыр. Тойларыңыз құтты болсын. Әрқашан қуаныш болсын, той болсын. Осылай әрқашан қуанышты күнде кездесіп жүре берейік.
Ассалаумағалейкум қойшы қауым, аға, апам, әсіресе аға, бүгінгі зейнет жасыңыз құтты болсын, деніңіз сау болсын. Әрқашан осындай тойда жүздесіп жүре берейік. Өзіңіз білетіндей, Анабекпен жолда жүрген абайдың досымызбыз. Ұлдарыңызға темірдей тәртіп, бағдаршамдай жол көрсеткен екенсіз, көрініп тұр. Үлкен тойларыңыз құтты болсын. Бұйырса, апамыздың тойында да өстіп бәріміз бас қоса берейік. Анамыз ғой енді. Бір сөзіміз бар еді. Менің досым десең де адал бірақ, менен көре батылсын табандырақ. Ілігізден әркімнің сөзін бақпай, аузыңа енді жүректен шыққан сөз жүректен жетеді деген ойдамын енді. Осы барша достардың атынан кішкентай азын-аулақ сыйлығымыз бар, қабыл алыңыздар. Достар, керемет сейсепат. Міне, Құдайға шүкір, тағы да қосамыз ба? Рахмет көп. Құдай қаласа сіздердің балдарыңыз да дәл өзінде бір-бірімен дос болсын деп тілейміз. Қуанышты болсын, келіңіз. Суретке түсіп алайық. Міне, Абай аға, Қанабек. Естелік фото болсын. Содан кейін құрметті достары, сіздердің бір өтініш болсын. Бірақ жоғарыда үлкендерімізді шашатып алмайық. Қазір ортада бәрі мен істеймін дейді. Осы абаймен Қанабек жүргі дейді осы нәрсе. Қазір шақырайық. Қараймыз. Естелік суретке түсейік. Міне, достықтарыңыз ажырамасын. Орталарыңыз осындай сәбиге толы болсын, қуанышқа толы болсын. Келіңіздер жайғасып алайық, орналасып алайық. Енді құрметті ағайын, мына біздің де өшірге бірде-бір келуіміздің себебі осы Арал қаласында, жалпы мен өзім аралдықымын. Мына өзімді қысқа нұсқа таныстырып кетейін. Мына бүгінгі тойды кім, қай бала басқарып жатыр екенін білсін деп таныстырайын. Кішкене сабыр сақтайық. Арал шабыт той деген деп қаперімде себеп болды бір өлең әкелуге. Таңғы 4-тер шамасында өлең жаздым, жатып алып 4 қабырға пәтерімде. Сабақтың да оқымай 4 парағын, сабақтан да үнемі 4 талғамын. Сәйкестігін қарасай шыруымда 4 жасымнан білемін 4 қарамын. Бірау 4 дүниені жортып жүрмін, 4 қабылам тек жандай толқып жүрмін. Ол аздай басында 4 орай бар көге, 4 әйел алам ба деп қорқып жүрмін. 4 түгіл болса төбедегі, жақсылар келеді дейді өнегелі. 4 дөңгелек машина алайын ба, бірақ қайдап толып жүр ғой маңайымда. 4 деген өлеңімді тартып еттім, 4 көзі түгіл өтқан ағайынға. Қызылорда болса, Арал ауданының асабасы Мұқағали балдарыңызға бір болса оған болады шығар. Той өтіп болсын. Рахмет. 4 қаралар бар ма? 4 қаралар бар ма? Рахмет. Естеріңде болсын, 4 қаралар 2-ке бөледі, әйел еркек болсын, еркегімен. Енді бұл жерге біздің келуіміздің себебі осы Арал қаласында өзімнің ағам бар. Жан ағам, алдағы ақылшым, десемде қателеспеймін, Нұрхан деген ағам бар ағай. Сол ортаға шақырып, шынерге келші. Осы әулетке кім болады? Бажасы, көкемнің бажасы болады ағай бұл кісі. Күпте болып болды, алып жүздік адамның бажа болды. Айтшы өріңіз өзіңіз. Менің қайнағамның қызын алып отыр. Осы ақылшы ағам, Нұрхан ағамның арқасында өшірге келіп отырмын. Бір Нұрхан ағама да бір қол соғып қояйық ағайын. Рахмет бірге, Алла разы болсын. Рахмет. Енді ортамызда бір тілек бар, содан кейін баршамыз ортаға биге шығатын боламыз. Осы Жақайым әулеті өте ерекше халыққа ағайын. Ортаға осы әулетіміздің Жақайымның жастарын, осы әулеттің қыздарын, күйеу балдарын, ұлдарын, келіндерін баршасын ортаға шақырайық. Мына бұрқыраған дауылында өзі басылатын уақыты болады ғой. Ортамызға барша Жақайым әулетінің жастарын шақырамыз. Қыздары, ұлдары, келіндері, немерелері баршасын ортаға шақырайық. Келіңіздер. Туысқандар! Абай аға! Жексен! Қанабек! Гүлжат! Барлығы келіңіздер.
тілек айтады сіздерге. Рахмет айтады. Келіңіздер. О, міне. Рахмет. О, міне, Құдайға шүкір, Жақайым әулеті жасай берсін деп бір қол соғып қояйықшы ағайын. Рахмет. Менің былай қарап отырсам, нағашыларым Жақайым. Міне, Құдайға шүкір. Мен өзімде нағашыларымды қатты жақсы көремін. Нағашыларымның қолында өстім мен. Нағашылар просто біздің үйде тұрып бәрі. Ал, келіңіздер. Кімнен бастаймыз? Үлкен ағаларымыз болса. Келіңіздер, орта қарай жақындайық. Міне апамыздың керемет, ой, біздің апаларымыз сыйлықпен келеді. Деген осы Анжарға деген күткішілер асып баратыр. Артыма алда иманды болсын, алжақ болсын, содан кейін енді жақасын өстіген жоқ ешқандай да бұрын қайын дейден, әлі қайын деген ғой деді. Құда деген үлкен кісілерге түрлі жолымен зейнетке шыққан жасым құтты болсын. Алдарым Айшағаның біздің зор еміреңді көсіріп, еміреңді келіні сәлем салсын, шөгірек қолынан су ішіңіз айналайын. Бүкіл ата-бабалардың, әке-шешелерінің орнын басып жақсы қалды шал болып, Гүлнар енелерінің біздің қуып айтуы шешті. Әже ана болып, анадан әже болады. Не істеймін, құларым тұлға қастын. Бала шағам отбасын аман болып, тойын жамақ болсын. Рахмет. Рахмет. Апам қолына ұстатса үйді алып кететін сияқты. Құрметті көрші қауым, біздің әулетте бүгін үлкен той, үлкен қуаныш, көптен күткен біздің үлкен тойымыз деп есептейміз. Балаларымыздың тойларына кейінгі. Бұл өзі үш ағайынды жігіт болса, бұның екеуі 60 жасқа жетпей өмірден озды. Қайғымаған телефонмен көкемнің апамның басына, екі бауырымның басына барып қайттым, айттым пенсияға шығып жатырмын деді. Сонда бұларды әрине бір-ақ түсіп жатыр ғой деп кеше сол үлкен кісілердің елді кісілердің бәріне Құран бағыштап, Құран оқыттық, бүгін той жасап жатырмыз. Алла сол кісілердің рухы сені желеп-желеп, мына артындағы ұрпақтарға басшы болсын, ақылшы болсын, қамқоршы болсын деп сені осындай жасқа жеткізген Аллаға мыңда бір шүкір Ақтай. Ақтай аман бол, денің сау болсын, өмірің ұзақ болсын жаным. Шүкір ғой Ақтай, қуаныштан неғыламыз, шүкір. Бәріне басшы болып жатсың жаным. Жетпеген жеткізіп жатсың, Аллаға мыңда бір шүкір етемін. Қосағыңмен қосағар жарығым. Осы көрінген балдардың қызығын көр. Немере сүйдің ғой, ендігі жерде шөбере сүй жарығым деймін. Міне жан-жақтан бауырларың келіп жатыр, Астанадан Әлбек келіп жатыр, Қызылордадан Аққанат келіп жатыр. Қанатжан өзі біздің үйде реанимацияда болғанда, осы кәдімгі дәрігер, менің баламның досы, менің балам басынан аяғына дейін соқсын басында болды. Осындай балдардың аман болсын, дендері сау болсын, айналайын, бақытты болыңдар, бәріне жақсылық тілеймін. Әрине адам толқиды ғой, осындай қызықтың ішінде отырмадау деген сияқты. Бірақ енді алдарына жарқасын, ендігі жерде осы ұрпақтарымыз, бала-шағаларымыз аман болып, осылардың тойында жүре берейік. Той барлықтарымызға жақсы болсын, аманшылық болсын. Тойға жиналғанда
Çekon ziyette Sıvı toyunda salatına gelirse toy olasın. Kolektifim var, yoldaşlarım, yanında kaldım. Ya tanıtıladır, toy sarsıntıladır. Burası ardayında toylarındasın, bunlara ne veriyorum? Ben kızımı görüp, ya şu böyle söyleyeyim. Bunlar yapıyor olursa, ya baldarının kızımı görüp, ya tanrı soğan yaksın, ya hürmetli olun. Ne olsa mal bu şey, ya başka dolmanın bir, ya silemişler, Ал құрметті бүгінгі қуанышқа жинап отырған ағайын, бүгінгі себеп мына біздің Қанжар ағамыздың зейнет жасына шығу қуанышына ортақ болып келіп жатырсыздар. Білеміз, құрметті Қанжар аға, мына бүгінгі 60 жасыңыз құтты болсын. 60-ты астарына шығып жатсыз. 70-ке жетіп, 80-ге секіріп, 90-ға тоқтамай 100-ге жетіп, қасыңызда мына жеңешем қапа-депі қалпында жүре берсін. Ал жауапты әже, ақсақалды ата болсын. 100 жасаңыз. Барша тойшы болып, біздің қуанышымызға барлықтарымыздың шақырттарымызды осындай қуаныш күтпеден дари берсін. Ал бүгінгі қуанышымыз құтты болсын, өмір жасымыз ұзақ болсын, ешқашан ауырмай, ақышымыз болып, шешіміздің шауып жүре беріңіздер, әрдайым жолдарыңыз ашық болып, бізге ерген біздер балаларымыз, бауырларымыз аман болып, сіздерді қуантуға әрдайым асығамыз, қуантуға тырысамыз әрбірісіңізбен. Қуаныштарыңыз көп болып, ешқашан ауырмаңыздар. Біздің қызығымызға шалқып, ешқашан ауырмай жүре беріңіздер. 100 жасаңыздар. Ассалаумағалейкум, тойшы қауым. Бүгін біздің әулетімізде ақтүйенің жарылған күні. Аға, құтты болсын. Зейнетке шығуыңыз, жеңгеміз екеуміз бір жастықта қартайып, немере шөбере абайдың пашкөлінің айтып отырып, солардың барлығын қызығына тойына үлкен ақсақал болып, шөберенің қолынан су ішіп, біз қуанамыз, сізде ағамыз бар, алдыңызда жол көрсетіп жатқан. Той құтты болсын, өміріңіз ұзақ болсын, жасыңыз ұзақ болсын. Ассалаумағалейкум, тойшы қауым. Қанжар аға, өнердіңше, мерейлік тойларыңыз құтты болсын. Өмір бойы бейнет көрдіңіздер, зейнетін көрдіңіздер. Әрдайым той болсын отбасыларыңыздан. Үлкен асқаралы ақсақал болып, ақжаулықты үлкен әже болып, қарт болып, бала-шағаның қызығын көріп, 100 жасаңыздар. Құтты болсын тойларыңыз. Рахмет, қалғандарымыз біргеміз бе? Әрқашан осылай бірге болыңыздар, қуаныштарыңыз құтты болсын, тойларыңыз той боласын. Міне, тәтемнің керемет айтқан ақ тілегінің барлығы қабыл болсын. Барша жақайымын әулетінің мәңгі жасасын деп тілейміз. Келіңіздер, суретке түсіп алайық. Естелік фото болсын. Келіңіздер.
болайық. Ал қараймыз, келіңіздер. Ерекше фото болсын. Жақайым мәулеті. Керемет фото. Сосын астына жазып берші. Жақайым мәулеті деп күшті. Қараймыз. 1, 2, 3. Рахмет көп. Енді келіңіздер, жайғасып алайық, орналасып алайық. Мына бүгінгі барша ағайын тума-туысқа, әулетіміздің үлкендеріне, құда-құдағиларға, нағашыларға, жиын бөрелерге, 61, 62, 65-терге, ұжымдастарға, Құдай қосқан көршілерге, баршасына бүгінгі той иелері рахмет айтатын болады ағайын. Баршамыз орнымызда отырайық, бүгінгі әкемізден, анамыздан тараған ұрпақтарды ортаға шақырайық. Келіңіздер. Әкемізден, анамыздан тараған ұрпақтар. Абай ағам, Анабек және ең әлемдегі ағаммен тәтемнің сүйкімді келіндері. Енді орнымызға жайғасып алайық. Бүгінгі той иелері баршаңызға келген дүйім жұртқа рахметін айтады. Естімей қалдым демеңіздер. Ассалаумағалейкум тойшы. Әкеміздің зейнет жасына атсалысып келіп отқандарыңызға мыңда бір шүкір, рахмет, Алла разы болсын. Сіздердің де отбасыларыңызда осындай той болсын. Аман болыңыздар, сау болыңыздар, ауырмаңыздар, той болсын. Осыдан 3 жыл бұрын әкеміз 60 жасын тойлап отқан кезде халық алдында уәде бергенмін. Сіздердің алдарыңызда әкеме тұлпар мінгізем деп сол тұлпарды алып бердім. Аллаға мыңда бір шүкір. Аман болыңыз, әке. Сіздің басқан ісіңізбен, берген тәрбиеңізбен жүріп келеміз. Сіздің үмітіңізді ақтаймыз. Ауырмаңыз, анашым екеуміз бір жаста қартаймыз. Жиналған қауым, барлықтарыңызға сәлем бердім. Бүгінгі жиналған тойға қош келдіңіздер. Папамыз бен мамамызға айтар тілегіміз шексіз. Әлемдегі барлық жақсылықты тілейміз. Әлемдегі 8-ші кереметті ашсақ, ең бірінші сол атамыз бен енемізді апарсақ деп ойлаймыз. Бұл кісілерге біз ризамыз. Тек қана денсаулық тілейміз. Дендеріңіз сау болып, ешқашанда ауырмаңыздар. Мен әкенің жылулығын осы атамнан көрдім. Маңдайымды сипап, әрқашанда демеу береді. Абай болмайды, енем болмайды десе де, атам бәрі болады дейді. Мен айтам, әкем қазір танып келсе де мен танымайтын шығармын, өйткені мен ол кісінің бейнесін суреттен ғана білем. Мен 6 жастамын. Әкем қайтқан кезде, бірақ әкенің қандай болу керек портретін мен осы атамнан көре алдым. Барлықтарыңызға осындай ата ене бұйырсын. Мен атамның келінімін. Енем айтады, атасы екеуі мафия дейді. Отбасыңызға тек береке берсін. Осы алдымыздағы қарттарымыз аман болсын. Сіздерге үлкен рахмет айтам. Ат терлетіп алыстан келіп жатсыздар. Бізді сыйлағаннан келіп жатсыздар. Бізді емес, біздің жолымызды салып берген ата енемізді сыйлағаннан. Сол жолды біз жалғастырамыз деп
Абай екеуміз ант береміз. Әрқашанда есігіміз ашық, үйіміз, дастарханымыз әрқашанда сіздерге жаюлы. Жүрегімнің түпкірінде көп нәрсе жатыр, бірақ енді мен жеткізе алмай жатырмын. Мен тентек шығармын, бірақ кейде айтады, ақылды тентексің деп. Атам мен енемнің өзі айтып отырады, қазір сенің ашуың шай орамал кепкенше ғой деп. Бір өткізіп аламда, шамалдайын атам маңдайымнан сүйген кезде мен бәрін ұмытып кетемін. Немерелердің тойына жетіңіздер, дәл осылай әп-әдемі қалыпта құда мен құдағай болып төрде отырыңыздар. Ассалаумағалейкум, тойшы қауым. Қуанышымызға бөлісіп келіп жатқан барша жұртқа, халыққа рахмет айтамыз. Сіздердің жанұяларыңызға осындай қуаныш болсын, ауырмаңыздар. Мама папа, туған күндеріңіз құтты болсын, зейнет жасыңыз құтты болсын, ауырмаңыздар ешқашан. Алдыңызда жол көрсетіп, денсаулықтарыңыз мықты болып, ауырмай сырқамай жүре беріңіздер ортамызда. Барша ағайын туыс жиналған қауымға тағы да сәлем бердім. Барлықтарыңызды осындай тойда жиналатын ғана күндер көп болсын, үйлеріңізде тек қана осындай тойлар болсын дей отырып, осы бүгінгі тойымыздың ұйытқылары, себепшілері Асқартау әкешіміз, Асыл анамыздың осындай керемет тойға жетуіне қуаныштымыз. Сіздерге тек қана енді денсаулық дейміз, дендеріңіз сау болып, міне осы алдарыңыздағы ұлдарыңыз бен келіндеріңіздің, немерелеріңіздің қызығын ғана көріп, дәл осындай күнде бір тойға барып, тек той деп тойлатып жүретін, қыдырып жүретін, біздермен мақтанып жүретін күндеріңіз көп болсын дейміз. Қарап отырсақ, ұзату той, үйлену той дегеннен бір зейнет той деген ерекше той деп ойлаймын. Бір орында жұмыс істеп, зейнет жасына жетіп, осындай ағайын достары аман, көп осындай ағайынның достарының арасында той жасау арман не көп адамға. Осындай той барлықтарыңызға жұғысты болсын, дендеріңіз сау, отбасыларыңызда тек той болсын. Былтыр Абайға не сөйлеймін деген кезде, әкеңе тұлпар сыйласаң да артық емес, бірақ Алла жырса оны да сыйлармыз деген болатынбыз. Шүкір Аллаға, Абай сол кезде аузына салып тұрған шығар. Алланы сіздердің алдарыңызда, Алланың алдында ант етем деп қоймай. Енді 3 жылдан бері уайымдаймыз, машинаны қалай аламыз деп. Бір күні мен саған тек жай айт деп едім ғой десем, жоқ мен ант еттім аламын дейді. Осы күнге де жеттік, Аллаға шүкір, әкемізге тұлпарын мінгіздік. Ол тұлпарды өзі ғана жүрмей, бізді аяғымызды жерге тигізбей, шарбақтан мінгізіп алып, жұмысымызға, садегімізге, сабағымызға, барлық жерге жеткізіп отырған осы атамыз. Үйге келгенде тамағымыз дайын. Былайша айтады, келін өз жұмыстан келіп тамағын істеу керек деп. Жоқ, біз үйде керісінше әбетте де кешкісінде енеміз тамақ дайын тұрады. Тек біз соны жеп ыдысын жуыршымыз. Әкеміздің алдымыздағы парызымызды орындай отырып, біз анамызға да неге сыйлық сыйламасқа деп, былтырда 3 жыл бұрында сіздердің алдарыңызда ұятты болып спальня сыйлап едім. Енді бүгін не деп ойлайсыздар? Басқа? Не деп ойлайсыздар? Анамызда комплекті де бар, цепочки де бар, сақиналары да бар. Не деп ойлайсыздар? Экранға қойып. Ашынан кірді и так та бар. Анаңды сыйла, әкеңді сыйла, балаларыңа қайтады деген сөзді мен осы жерде растағым келіп тұр. Не берсең де барлығын ата-анаңа жаса деп, балаларымнан қайтсын. Мен де дәл осы ата-ене сияқты орында тұрып балаларыммен марқайып тұрайын.
енемізге білезік пен жасыл көзді Сақина. Өзі білмейді, отырғанда қандай сезімде тұрғанын да білмеймін. Міне астарыңызда тұлпар, қолдарыңызда енемізде жарқыраған алтындары бар, дендері сау, зейнетке шықты, енді жан-жаққа қыдыруға рұқсат. Басын өзіміздің елімізден, жерімізден бастайық. Желтоқсан айында 7 күнге Сарыағаш шипажайына сертификат. Екі ұл, екі қызының атынан. Рахмет, қолсау қоя қошеметтейік ағайын. Ұлдары, қыздардың атынан. Алтын білезік, алтын Сақина. Және де, рахмет, және де Сарыағашқа 7 күнге путевка ағайын. Қолсай. Рахмет. Әбетпен ужинді кешкі ужинді кім істейді сонда? Аштағылардың болтағын. Әбетпен ужинді кім істейді айтпен? 7 күн кетіп қалады ағай кісілер. Абайды ақтаған күн көріністер бұйырса. Бір ағай сәкәзбен болдырып шығар. Рахмет көп. Міне, Аллаға шүкір, баланың... Қақа батыстар. Қақа. Әкеміз анамыз тілек етеді сіздерге. Онdan жайғасай қапы. Bir paket su okuyup batsın oraya mı? Ya, ölgünlerimiz olsa hemen deyip indirebil gitse mümkün deyirinizler. Zastarca oturayық şamaya, kişkine. Ya, zastarca bir paket su oğanda baram dersi paketten tezіп қалсын. Mine, Құдайға шүкір ағайын. Өсіп өнген әулет, әкеміз бен анамызға деген құрметі ерекше. Mine, сіздерге бір айтарым. Құдайға шүкір, әкеміз бен анамыз осындай дәрежеге сіздерді жеткізді. Құдайға шүкір. Абай аға, Панабек, міне ағайын тума-туысының барлығы сіздердің отбасыларыңызды сыйлағандықтан келіп отыр. Міне әкеміз бен анамыздың екі аяқтары сіздер үшін қызмет еткен аяқтарды. Тауды да басты, тасты да басты. Осы балдарым ішін жесін, қатарынан тең болмасын деп өсірді. Міне әкеміз бен анамыздың екі қолдары сіздер үшін қызмет еткен қолдар. Ауырды да көтерді, жеңілді де көтерді. Осы балдарым достарының алды болмасын, арты болмасын, ортасында күліп ойнап жүрсін деді. Әкеміздің, анамыздың бетіндегі жүздері сіздер үшін қызмет еткен жүздер. Сүйікті пайғамбарымыздың өзі айтқан ағай, алдымен анаңды сыйла, анаңды сыйла, анаңды сыйла, содан кейін әкеңді сыйла деген. Не үшін анаңды 3 рет сыйла деп айтқан мен талғап беремін. Бірінші анаңды сыйла дегені сіздерді 9 ай 9-ын құрсағында көтерді. Екінші анаңды сыйла дегені осы жарық дүниеге 12 мүшелеріңді сау қылып аман-есен алып келді. Үшінші анаңды сыйла дегені сіздер кішкентай кездеріңізде ауырып жатқан кезде дептеріңізге шипа тауып берген үшін анамызға алғыс айтуымыз керек. Төртінші әкеге алғыс деген, әке асқартау деген ағай. Әкелер болмағанда біз бұл өмірде болмаймыз ағай, шыны керек. Мекке менен Мәдина жердің ұшы алыс сапар дейді ғой барған кісі, әкең менен анаңды құрмет қылсаң, Мекке болып табылады үйдің іші деген. Міне қара шаңырақты Меккеге айналдырып отырған әкеміз бен анамызға бір қол соғайық ағай. Құдайға шүкір, Абекең армандады. Панабек армандады. Әкемізге тұлпар мінгізсек деп. Міне сол армандарыңыз орындалды. Ол мықты еркектің артында мықты әйел тұрады деген. Міне. Екі қызы, Құдайға шүкір. Осы кісілер, давай бетейік, давай сөйтейік. Әкеміз бен анамыз ғой, баршасын жасап қалайық деп осы кісілер поддержка бермегенде мүмкін бұл да болмас қой. Міне осы кісілердің арқасында қуаныш құтты болсын. Әбеке, Панабек, бақытты жоғарыдан іздесең әкеңіздің қабағында, төменден іздесеңіздер анаңның табанында, қапталынан іздесең жарыңның жанарында, артыңнан іздесең балаңның қадамында деген. Міне Аллаға шүкір, әкеміз бен анамыз немере бар. Құдай қаласа шөбереге жетіңіздер. Ей жарым. Тек қана отбасыңызда қуаныш болсын, той болсын. Мен бұл кісілерден бір уәде алғым келіп тұр. 3 жылдың ішінде 60 жастайында ғой, уәде бергендеріңіз. 3 жылдың ішінде тұлпар мінгіземін деп арманын орындады. Аллаға шүкір. Құдай қаласа 7 жылдан кейін 70 жасында Алланың мекеніне, Мекке Мәдинаға бір жолдама беруге уәде бересіздер ма? Уәде ма? Уәде ма?
Міне ағайын, бір қос оқып қояйық. Міне ағайын, армандар орындалады. Бәріміз де армандай білейік, Жақайым елінде тек қана қуаныш, той болсын ағайын. Рахмет. Енді әкеміз бен анамыз шақырайық, келіңіздер. Мына барша ағайын тума-туыстарға рахметін айтсын, келген дүйім жұртқа рахметін айтсын, балдарына рахметін айтсын ағайын. Міне ағайын, бақты, хақты өсірді, өндірді, керемет осындай дәрежеге жеткізген әкеміз бен анамыз бар, Құдайға шүкір. Сіздердің бағана тойдың басында бір ауыз сөз айтқанмын. Отбасыларыңызды Аллах тағала тіл көзден сақтасын деген. Міне, көкеміз, тәтеміз керемет ақ тілек айтады, келген дүйім жұртқа рахмет етеді ағайын. Иә, мына көрші қауым, Алла тағаланың жазуымен бүгін қарашаның 24 күні менің қуанышыма келіп ортақтасып жатсыңдар. Ағайын туыс, бауырларым, жора жолдастарым, құда жекжаттарым, баламның жолдастары, балдарым бәрің. Бәрің коллективі мен өзім 41 жыл бірге жұмыс істеген. Қайын жұртым, бәріңе мұнда бір алғыс. Алла тағала өзіме не тілесем, бәріне соны тілеймін. Мына бәрінде зейнет жасына жетпегендерің зейнет жасына жетіп, отбасыларында ылғали қуаныш той болып, жақсы күндеріміз көп болып, Алла тағала басымызда тек қана қуанышта, жақсылықта, осындай тойларда қосылсын дейміз. Мына алдымызда жүрген ағаларым аман болсын. Айтатын сөз көп. Бағана тойдың басында Жаппар ағам бастап айтып кетті. Алла тағала біздің әулетімізде алдымдағы екі ағам осы зейнет жасына жетпей 58 жасында екі ағам да қайтыс болды. Көп ойланатын едім. О баста әкем кішкентай кезімізде айтатын еді. Енді айып етпейсіздер, жаман шынын айтам деп сырын айтады деп. Біздің әулетте ұрын-бұтағымызда 60-қа шейін өмір сүрген адам жоқ деп. Қарап отырсам, үлкен аталарым бәрі қараған кезде 58-50 жасында қайтыс болған екен бәрі. Әкем де соны айтады етіп, Алла тағала бұйырды ма, әкем 80-ге келіп қайтыс болды. Одан кейін екі ағам 58 жасында қайтыс болды. Мен де өйстіп жүріп келіп ойланып, мен де 58-ден өттім, 60-қа келдім. Алла бұйырса, мен де әкемнің жасы 80 жас бұйырат шығар деп өзімше ойлаймын енді, Алла тағала. Менің енді кішкентай не сөйлеп жатқанын айып етпейсіңдер. Менің осы тойыма ортақтасып келе жатқан бауырым, мына Астанадан келіп отқан Әлібек інім менің. Әлібек тұр. Қарындасым келе алмады, кішкентай бөпелі болғаннан кейін. Біздің әулетте зейнет жасына той жасап жатқан аға сенсің ғой. Мен қалмайым келем деп. Міне, інім. Мен балыздарым келіп отыр Астанадан, келінім мен, балызым Гүлнардың інісі. Ақтөбеден мына балызым келіп отыр Амангүл. Сырттан Қалдыгүл деген құдашам келіп отыр. Қалғандары енді осы Қызылорда облысының ішінде бұл. Бәріне мыңда бір алғыс. Мына құрдастарым осы Қызылорда облысында келіп отқан. Бәріне мыңда бір рахмет. Көрінген ұл-қыздардың рахатын көріңдер. Той жұғысты болсын. Балдарымыз бақытты болсын деймін. Алдымызда жүрген ағаларымыз аман болсын.
менің ағам да әкем де шешем де болып жүрген мына бақыттар ағамның жолдасы бақыт. Бақыт басыңды көтершейші. Алдымыздағы ағамның әрі әкеміз, әрі шешеміз осы аман болсын. Ізінде ерген бауырларым аман болсын. Туған туыс жора деп бәріне мұнда біз алғыс істеймін. Келіп атқан құда жекжат қалған күндер айтады енді. Жұмыстастарым бірге 40 жыл жұмыс істегенмін. Оның ішінде өзім тәрбиеледім, өзім учениктерім болды, бәрін тәрбиелеп, бәрін негеде баулыған. Ішінде бір балдыздарым бар еді, мені мазақлады, ыбырай алтын сәринсің деп. Әбіл нәрсен. Мына бізге балаларымыз сый құрмет жасап жатыр. Бізге жасамаған сый құрметтер алдарынан шықсын. Олардың өсіріп отырған ұл-қыздары өздеріне сондай қызмет жасасар. Қазақта мақал бар ғой, атаңа не істесең алдыңа сол келеді деп. Алла бұйырып туған туысқан әке шешемізге бұнар екеуміз қалай қызмет істесек, Алла тағала айтып жатқан солардың алғыстары, тілектері қабыл болған шығар. Ол қыздарымыз, ұлдарымыз, қыздарымыз демейміз, қызымыз жоқ, екі келініміз қызымыз. Бізге сондай қызмет істеп жатыр. Аллаға мыңда бір шүкір дейміз. Балаларым бақытты болсын. Алла тағаланың берген жасын жасап, осылардың артында жүре берейік. Балдарыма не тілесем, өз арада отқан бауырларым, інілерім, туған туысқандарым, құда жекжаттар бәріне соны тілеймін Алла тағала. Той құтты болсын, ұзағынан болсын деймін. Шаңдарында үлкен той болған, қуаныш болып жатыр. Бұл себебі, басшы себеп мына Қарекеңнің 63-ге келіп зейнетке шыққан тойы деп жатыр. Той құтты болсын деймін, барлықтарына жұмысты болсын. Мына біздің тойымызды сыйлап келіп отырған алдынан да ардақты қайнағаларыма, абысындарыма, шешелеріме, келіндеріме, қайындарыма мыңда бір алғыс, иіліп тұрса. Сіздердің де отбасыларында осындай қуаныш той көп болсын. Мына құда-құдағайларым бар, өзімнің төркіндерім бар, Қарекеңнің кластастары бар, өзімнің кластарым бар, жиендерім бар, қайынларым бар, қайнапаларым бар, жезделерім бар. Барлықтарына мұнда бір алғыс, мына балаларының достарына да көп рахмет. Барлықтарына жұмысты болсын, осылай көршілеріме де рахмет. Барлықтары осылай жұмысты болып, той қуаныш жасайды. Мына тойымызды қандай керемет өткізіп жатқан асаба балаға да мың алғыс. Ақтай кәсібімен береке табып, тойым көп болсын, уайым жоқ болсын. Ой, пакеттен құдырет ай. Сіздерге бір 2 минут уақыт берейік, салып алыңыздар. Асықпа, салып алыңыздар. Бір алдарыңызда бір дұрыс жүрсін көргенде қимылдап жатсыздар кәдімгідей. Дұрыс қой негізі. Қазақтың бұл дағы салтына кіріп кеткен нәрсе ғой. Осындай той бізге де жұғысты болсын, баламызға да жұғысты болсын деп алады ғой сақыпты. Дұрыс, асықпай алып алыңыздар. Енді мына сіздер үшін арнайы қызмет жасаған біздің мейрамханасының қыз жігіттері администратор ханымға тұрған соң қояйық. Сіздер үшін арнайы қызмет жасаған бейне естелік камера түсіріп тұрған фотограф балдарыңыз, ай асыл балдарыңызға қолсын қояйық. Продакшн ұжымына енді керемет әндерін қосып отырған өнердегі өмірдегі бауырым Айбек балдарыңызға рахмет қошемет. Рахмет, адамның алажымын аттамайтын, адамның адалдығын тапқан
таптамайтын, сөйлеу керек болса тоқтамайтын, өлке керектерге бағынбайтын, қарсы қатары қолдары қайратын, жастар тіліме айтқан кезде әңгіме айтуды айыратын, таңдыдағы жалғайтын, жатқылыққа бармайтын, Нұрхан ағасын алмайтын, Мұқағали балдарыңызға бір қол соғып қояйық ағайын. Рахмет. Енді құрметті ағайын, әулетіміздің үлкендерінен бір бата, құдалардан бір бата, содан кейін пока. Ал бисмиллахир-рахманир-рахим. Әулетіміздің үлкендерінен баталайын ағайын. Барадан бөлім барша бүгінгі қатысып отырған қауымға, ішінде ағайын туғандарға, құда жиындарға, ұйымдастарға, қадірлі гүлнәлі кластастарына, ұрыс тойының өтуіне атсалысып, жақсы өтуіне тәрбиеске барша қауымға, аталығымыз аттан, әйеліміз аттан көп рахмет айтамыз. Ақты болыңыздар, әргізде аманшылықта, жақсылықта осылай тойдан жүріңіздер. Бақ қарасын, қырыл барысын, дастарханында береке берсін, дастархандарын қуанышқа толы жайылсын. Бүгінгі өтіп жатқан Қадыр мен Гүлнардың тойы той болсын. Алла Алланың емел шүрелерінің қызын көріп, әр кезде ортамызға аман-сау жүргенді Алла нәсіп етсін. Әумин. Рахмет көрді. Ал, құлағына бір мәті болады ма? Рахмет. Батаның артықшылары жоқ ағайын. Қайсы? Құлағына. Құлағына рахмет жақсы. Бармады қарамады, ағашқа жағынан болсын. Ал, көмемізден. Ал, бісміллә, қол жайайық. Жай болды жамағат. Ең бір қатар берекеде алан елейді. Адынан қалған ақ бата, көлде жеткен көк бата, шалғар берген сан бата, саралап келіп көрейді. Алдымен Алла оңдасын, пайғамбарын қолдасын. Бақ бірлік береке отбасыңа орнасын. Ырғалы әрдайым шолыңнан қалмасын. Жаратқан Алла жар болып, пенде күндерін салмасын. Жаратушы құдірет, жарыл қауытын қамылет. Қайырлы ғұмыр кешуді пенделерге нәсіп ет. Басыңа берсін бағдауды, болмасын ендігі жерде қайыр қасірет. Осы берген батамды, айтылған сазыспекті білдіріп жатқан етті бір Алла өзің қабілет. Алдарыңда қарттарың аман жүрсін, бізге ұрпағың есетесін. Алла ағайынға, қалды күллі қазаққа бірлік беріп, бейбіт тыныш заман болсын. Алла астарың адалдық, бастарың амандық беріп ойын осы бата тілеуді қабыл етсін. Амин. Әумин айтқаныңыз келсін. Ал енді құрметті ағайын, баршаңызға көп рахмет. Той қонақтарыңыз құтты болсын, тойларыңыз тойға болсын. Сырттан келген меймандарымыз аман-есен елдеріңізге жетіңіздер. Тек қана көкемнің шаңырағына тойға келіңіздер ағайын. Бері алатындар биге, бері алмайтындар болса давайте үйге.